Әкем маған елсіз далада жүрсең, қаңырап жатқан үйлерге барма, ауылдағы ескілерге кірме, жын соғады деп айтып отыратын. Бірде әкем өзінің көрген тылсым оқиғасын айтып берді. Бір күні сиыр өрістен келмей қалды. Содан соң атыма салт мініп мал іздеуге шықтым. Шілденің аптаған ыстық күні. Ағаштардың арасын, орман қойнауларын түгел сүзіп аралап келемін. Ағаш қойнауында орманшылардың иесіз қалған үйлері тұр екен. Сол үйлердің жанынан өте беріп едім, ешкі лағының маңыраған даусын естідім. Айналада адасып жүрген қандай лақ деп таңырқап қалдым. Сол кезде ат та құлағын қайшылап ойқастай бастады. Осы уақытта ескі үйдің терезесінен бір қара лақ секіріп далаға шыққанда оқыстан астындағы тулап аттан аударылып қала жасадым. Аттың басын зорға тежедім. Ендігі ойым лақты ауылға барып иелеріне қайтарып беру. Өйткені өзімде мал іздеп келе жатқан соң лақты далаға қалдырмайын дедім. Ат оқыранып лақтың жанына жоламай ойнақши берді. Мен атымды тебініп келіп жаныма келген лақты еңкейіп іліп алып ат үстіне өңгеріп алдым. Дағдым бойынша бисмиллах деп атты тебініп жүрмекші болып едім. Қолыма қыса ұстаған лағым көз алдымда ғайып болғанда жүрегім ұшып кете жаздады. Ат та тулай жөнелді. Жасымыздан ат құлағында ойнап өскен қазақ емеспіз бе? Тақымды қыса ұстап, тізгінге ие болып әйтеуір құламай қалдым. Сол қорқынышымды сабырға жеңіп, жол бойы дұғаларымды оқып, малымды тауып үйге келдім. Шайтан кез келген бейнеге еніп түрлене береді деуші еді. Рас екен, осылайша білместіктен шайтанмен байланысып бір бәледен аман қалған бар. Жылқымалы шайтанды көреді екен. Елсізде лақ көрсең жолама, одан да білетін дұғаларыңды оқып жүре бер деді әкем. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.